Елде дауыс беру аяқталды. Орталық сайлау комиссиясының мүшелері енді бюллетендерді санауға кірісет. Осыған дейін тараған ақпаратқа сүйенсек, көшті Түркістан облысы бастап тұр. Ондағы сайлаушылардың 80%-дан астамы таңдау жасап үлгерген. Ал Алматы әдеттегіде енжар. Ондағы бұқараның 30%-ға жуығына осы науқанға қатысып өз үлесін қосты. Жай жапсарын әріптесім Бекболат Сатуовтан білейік. Ол орталық сайлау комиссиясынан тікелей байланысқа шығуға дайын. Бекболат, қандай мәлімет бар? Қайырлы кеш, рахмет Дастан. Дәл қазір бізде 20:00-де дауыс беру аяқталды. Алайда еліміздің батыс өңірлерінде уақыт айырмашылығына байланысты дауыс беру әлі бір сағат бойы жалғасады. Еске салайық, кезектен тыс президенттік сайлауға байланысты шетелдерде 68 сайлау учаскесі жұмыс істеп тұр. Сайлаушылар саны 12 000-нан асып жығылады. Соңғы ақпарат бойынша шетелдегі 10 сайлау учаскесі жұмысын тоқтатты. Олар Сеул, Токио, Пекин, Сингапур, Улан-Батор, Гонконг қалалары. Ал қалған 57 сайлау учаскесінде жұмыс жалғасуда. Айта кетерлігі, уақыт айырмашылығына байланысты жұмысын енді ғана бастаған сайлау учаскелерде жоқ емес. Мәселен, Калифорния штатымен айырмашылық 13 сағат болғандықтан дауыс беру Астана уақытымен дүйсенбі күні таңғы 9-да аяқталады. Сондай-ақ, орталық сайлау комиссиясының соңғы таратқан ақпараты бойынша көштің басын Түркістан облысы бермей тұр, яғни 80% халық дауыс беріп үлгерген. Сондай-ақ, жаңадан құрылған Абай облысы мен Жамбыл облысы үздік үштікті аяқтады, ал еліміз бойынша сайлауға қатысуға құқылы 12 миллионға жуық адамның 8 миллионнан астамы дауыс берген. Қазақстан бойынша барлығы 10101 учаске жұмыс істеп тұр. Айта кетейік, бұл ақпараттар сағат кешкі 18:00-дегі сайлау комиссиясының соңғы ақпараты болатын. Әзірге 20:00-дегі ақпараттар шыққан жоқ. Мендегі бар ақпарат осы. Дастан, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, тікелей байланысты ақпарат таратқан әріптесім Бекболат Сатуов болатын.